Сәлем, достар. Сендер деген каналдың атын айтпайсыңдар ма? Алды. Арука Нжука деген қайда? А, Жоқ. Неге? Кринж ғой. Жақсы, басайық. Сәлем, достар. Сіздермен бірге Арука Нжука. Және Және мама. Арука Нжука деп қойдым мен. Арука Нжука және мама. Иә. Ал давай. Бізде бүгін новый челлендж, олардың аты «Угадай вкус». Вкус. Қазақша. Осын угадай. Ой, Осы сусындардың сусындардың дәмін дәмін табу. табу керек. Мынандай әртүрлі соктар, мынаның бәрін біз көзімізді жұмғаннан кейін араластырып араластырып қояды. Сосын мына Мысалы, Інжуге қазір көзін жұмып қоямыз. Осы бір сокты таңдап, Інжуге береміз. Оны ол сол соктың сол осы вкустың дәмін табу керек. Табу керек. Табылмаса, Лимон жейміз. Лимон жейміз, иә. Екі попытка болады. Еще сосын сокты қолмен ұстамаңдар. Иә, ұстамаймыз. Несіп беремін, а то қолмен ұстап, ол не сок екенін біліп қалуы мүмкін. Иә. Біз мыналарды егер беретін болсақ, дәмін табатын болсақ, егер ұқсас сияқты түріне қарасаң. Екеуін мынау лема бум сары деп айтамыз, мынаны лема бум Розовый. Розовый деп айтамыз. Мынамен бас қазір көзін байлаймыз. Дәмін. Бірінші ана бірінші сок Мынаны бетін ашып алайық. ашып, нелерді, трубочкаларды тығып алайық. Давайте. Бәрін аузын ашып. Иә, аузын ашып, соктардың ішіне трубочканы тығып алайық. Ой. Бісміллә. Бәрін ішеді екен ғой, да? Бісміллә. Шашырап. Өте 2 литрден алатын. Ана Осы бәрін тауысса да, осы қырғын сокты. Ана жоғары көтеріп Бәрін мен аша алмайтынмын. Мына ішіне батып кетпей ма? Бата, бата алмайтын шығар, еще бант ашайын. Қайғыла ма? Иә, қайырып қой. А, күштісің. Мен Не, иісін иіскемеңдер. Біліп аласыңдар, иісін иіскемеңдер. Мынау су сияқты. Мына жерінен білініп тұр. Мына жері су сияқты болып Інжу тұр. не істеймін? Мә, мынаны қалай не істейміз? Қатты Деп батып кіргізіп кететін қой. болса, Міне, міне, мама. Өксіп тұр. батпайды ғой. Жоқ. Мынау батпайды ғой. А мынау неге батпайды? А, газы көтеріп тұрған шығар. Так, ашып болуға жақын. Ала аласың ғой да, мама, Так, қазір. кім бірінші Надо батып бастайды? кететін сияқты. Мен. Жоқ, бірінші не ойнаңдар? Ана, сюлифа ойнаңдар. Кім бастайтынын Мама. қараймыз. Иә, батып кетсе, қазір нете қоямын, ештеңе. Алып Ничего алып бере страшного. Или басқа трубка тыға қоясың. Сулифа істеңдер екеуің. Сулифа. Давай мен. Қалай? Там- Мен осы сулифа дегенді түсінбеймін ғой. Қалай сонда, қалай дейді деген мен оны. Қара, кел. Сулифа. Кім ойнайды сонда? Мен ойнаймын. Е, екі Басып рет па? кеткен ба? Екі рет. Иә, иә, қи жібермін ғой. Ол ұтты деген сол да? Иә. А, сен енді көзің жұмайын ба? Иә. Жоқ. Иә, мен. Мен ұтылдым ғой. Мен. А, иә, Иә, иә. менікі ғой. Сен жұмайын ба? Иә. Ал, жұм көзіңді. Мама, мыналарды араластырып қояйық. Қазір мына бірінші жұмып қояйық, сосын араластырамыз. Бісміллә. Ал, давай. Көрінбеу керек. Көрінбей ма? Сейчас. Сыртынан жауып тұр дейсің. Жоқ тұр ғой да? Аха. Дым көрінбейді ғой да? Жоқ. Біреуін бересің қолдарына, да? Иә, так, біреуін де соны. Қолмен ұстауға болмайды. Қолмен ұстамайды. Арақ, қолмен ұстама. Қолмен ұстама. Мгм. Так, аузын жақындатамыз. Аш аузын, ей. Мұрныңа тығыз Ой, жібермек. қолым, қолым түсіп, қолым түсіп. Мойныңа тығыз жібермек. Бір сор. Болды, болды. Көп сорып қойма. Болды, қандай? Та, та, бір рет сорма, екі рет сорма. Екі рет. Екі Екі попытка берді ма? А? Тағы сорасың ба? Қандай? Екі попытка. Жоқ, болды ғой. Қытай сор, қытай сорсын. Болды. Ал, таба. Та, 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 та. Мына жерде не темекі орнын. Пепси. Так, қазір айтасыңдар, таптым, таптым. Айтайын ба? Көзін ашасыңдар ма? Так, так, так. Иә. Пепси деп ойлап тұрмын. Дұрыс. Пепси. Пепси. Молодец. Таптың ғой. Сразу, біріншіден сразу Мен қайдан біліп тапты. Ол Көрініп тұрған жоқ. Жоқ, көрініп тұрған Мен ғой. мен келіп қарайыншы, что-то көрініп тұрған жоқ, мен қарайын. Давай. Тексеріп қой. Көрініп тұр ма? Е, мен өзім ішіне көзім жұмып тұрдым еще. Ішіне. Жұмып Иә, тұрсың ба, өзім мама? Давайте, көрінбейді екен. Ал, отыр. А, келесі кезең Энджукада. Кішкене бері. Энджука не істейді екен? А, қой. Арой біріншіден бірден тапты. Пепси екен. Көрініп тұрған жоқ қой да? Төменге түсіріңдер, өйстіп, иә. Көзіңді ішінен де жұм. Жұмып тұрмын. Ал, давайте, енді қолыңмен ұстама. Қолын түсірді. Аха. Болды ма? Аузын жақындатамыз. Болды. Мен бұрттадым. Екі попытка. Фанта. Көзіңді ашсаң, білесің. Дәм фанта ұқсап тұр. Бір. Бірден нөл. Бірден нөл. Інжу, давай. Лимон жейді. А, ол нөлге бір деген жоқ деп отыр. Иә, ұтылған адам лимон. Мынаны жейінші. Неше дейміз? Мына соктың бәрін қарап шығайық дәмін жайлап. Давай, давай. Ал, давай. Ал қалай жейді екен Інжу? Ащыны қалай? Алдында да жедім ғой. Жейші тағы да. Иә, ащы ма не? Иә. Қайсы? Үстіне тұз салып жесек болады. Лимон үстіне тұз салып жесек. Көмектесейін. Же, Інжу. Болды. Жарайды. Жаман ащы. Енді Кислый. Арбай есін. Құртқан жоқ па? Жоқ. Ал, давайте. Ой, болды. Спрайт. Қарау керек қой, тағы бір попыткаң бар. Не ол? Қазір күте тұр. Фанта, фанта. Фанта ма? Точно фанта ма? Иә. Ой, мынаның дәмін білмеймін ғой. Сен де лимон жесің. Давай. Несін ішесің? Лимон жейсің. Қалай екен? Арай бірінші рет жеп тұрған сияқты лимонды. Ой, жоқ. Бірінші жедің ба? Так. Бұрыш салып берейік пе? Кислый емес па? Не, спокойно жеп отыр. А, апельсин емес пе десең. Я өзі кесіп алып келіп, что-то апельсин емес пе? Жоқ. Спокойно жеп жатсың ғой. Апельсин әкеттім дейсің орнына. Болды. Болды. Болды ма? Кел сен. Жей. Так, енді кезек Инжукада. Инжу. Уа, мен де қазір ойнағым келіп кетті что-то. Давай Мен де сен сол, иә, мен де көрейінші. Осыдан кейін. Біз ойнамаймын дедім. Иә, мен де сок дәмдерін көрейін, мен біле аламын ба, біле алмаймын ба? Қорқып тұрма. Бісміллә, аузымды ашып алып. Қалай еді? Ламо бом Екінші попыткаң бар. розовый. Екінші попыткаң бар. Да, давай, қайтып көр. Екіншісі. Точно ма айт? Ламо бом розовый. Та-дам! Дәмі мана ананың иісі Чай ғой. тоже сондай. Да, екеуінің дәмі бірдей ме екен? Так, Ананың енді не ғой? иісінен білдім мен Не ананың. тәтті? Лимонды жей ғой, лимоныңды жей. Давай. Сосын барып мен Лимон, ойнаймын. лимон, лимон, лимон. Так, мен көзім жұма берейін ба? Бірінші жеп алсын лимонды, көрейік. Инжука қалай Мен де жейтінін. қорқып кеттім ғой что-то. Инжука қалай лимон? Қалай? Лимон Сен жеп жақсы қоямын. көретін сияқтысың Инжука лимонды. Или лимон сені жақсы көре ма? Болды, болды. Тісіме тиіп кетті ғой. Неге болды? Қатты Аяп жеме. кеттің бе? Қызымды аяп кеттім. Мен ойнайын. Е, отыр. Ал сен аямай дейсің. Давай. Отыр. Бісміллә. Ал, давайте. Жоқ. Біршама сокты ішіп көрген сияқтымын. Ой, мама, қолым, қолым. Аш аузыңды. Болды. Екінші попытка. Чай емес па? Екінші попытка. Қандай? Қандай чай? Күйсе чай шығар. Екінші попытка. Точно ма? Ей, болды. Екінші попытка. Ана чайдың тағы да бір түрі бар ғой. Қалай енді айтшы. Үсті чай бар, липтон чай бар. Липтон, липтон. Әке, айтып қойдыңыз ғой. Жоқ, енді екі Липтон чайдың жоқ, атын чайдың атын білмей жатырмын, ал екінші чайдың атын. Точно ма? Иә, липтон чай. Точно ма? Иә, точно. Дұрыс. Енді өйтіп айтып болады ғой, чайдың атын білмей жатыр, шай екенін біліп тұр. Иә, иә. Бірақ қайсысы екенін білмей тұр ғой. Трубка, екі трубка да ішіне түсіп Так, мен кетті. ұттым ғой да? Иә. Тағы да ойнайын ба? Жоқ. Енді ары ол. Сок іше бергісі келіп тұр ғой. Тағы да сок ойнайын. Сок ішіп кетті. Мына екеуі мына мен мынаның дәмі ұқсайды. Мына мен мынаның иісінен иісін құттескен мынаның дәміне ұқсайды. Қайсысын ішкен жоқпыз? Қайсысын іштік? Қазір мен саған ішкен сокты. Мен ішпегенімді біліңдер. Так, сен ішкеніңді бермейміз, біз өзіміз қараймыз қазір. Қайсысын іштің, қайсысын Иә. ішкен жоқпыз. Так, мынаны Қолын түсір, қолын. Екі рет түсірдің ғой да? Жоқ, екінші попыткасы бар ғой. Інжу түсті. Тағы да. Болды. Ал қайсысы? А? Мақұл. Қалай айтады екен? Спрайт. Молодец! Дұрыс. Қайдан досың? Дұрыс. Ую. Қайсы Інжу? Арука, вообще сен бар ғой. Соктың бәрін ішіп-ішіп күнде сок ішеді ғой, Сок сағат ішетін жатқанда. жер бар. О, Арбай, әсіресе қай сок түсіретінін айтайын ба? Мынаны ішеді. Так. Так. Жақында. Не, Екінші рет ішейік. Ой. Содан басталады, атын ұмытып қалдым. Сары. Фанта ма? Иә, содан басталады, айттым ғой. Молодец. Отыр, отыр. Так, ал давайте. Қолымды төмен түсірейін ба? Енді шеше. Қазір Адамды қызықтырма. мен үшін мына екеуі бірдей. Таба ма екен, қарайық ал. Мама мынаны көбінесе ішеді. Мына екеуі ұқсайды, соны тексеріп көрейік. Ей, айтып қой. Кола деймін. Айтқан жоқпын ғой атын. Е, болды. Пепси ғой. Айтқан жоқпын мен атын. Жоқ, енді сол енді біліп тұр ғой. Кола мен Мына екеуі дәмі бірақ ұқсайды, мынаны Пепсидікі чисто табуға маған болады. ұнамайды. Пепсидікі ұнамайды маған. Білдім, мамам білдім. Енді Жүке ма, Арка ма? Інжу ғой. Арбай. А? Сен ғой? А. Давай, давай. Арой, неше соктың дәмін білдің? Екеуінің біреуін кім білмей қалды. Ал, давайте. Қолыңды төменге түсіріп жібер. Аш аузыңды. Аш аузыңды. Саған қарайсың ба? Мына қайсы түседі? Так. Лема бум. Иә, содан кейін. Сары. О-о. О май гад. Розовый. Екеуінің дәмі қандай екен? Мен осының дәмін Дәмі бірдей. тауып- Екеуі Дәмін маған қарайын. ұқсайды. Екеуі. Дәмін қарайын ба? Лимоныңды жей бер, пожалуйста. Лимон. Давайте. Что бір шылайық па? Жоқ. Соны жей берші. Жуа қосайық па? Бір тістесең, рахмет сол. Жарайды. Анаған Анаған қарап менің енім ауыздарым деген өйтіп отыр. Мына жерлерін андай ащы болып жатыр ма? Ащы андай Болды. лимон жеген сияқты болып. Болды, болды, жарайды. Ару, сен жеп жатқан апельсин емес пе дейсің. Жарайды. Так, болды жұма. Так, мен қызыма не беремін екен? Қазір менің қызыма не беремін екен? Несін екен? Берсем екен, бермесем бе екен дейсің. Ай. Давайте. Не іштің? Не іштің? Лимон не ма? Розовый ма? О, сары. Давай, же. Екеуі ұқсайтын болып тұр ғой да, дәмі да? Иә. Соны айтамын, екеуі. Еще андай неде екен болып тұр ғой. Алып тапты лимон болып еді. Лимон бум. Ал, лимон Лимон бум. бум. Мен ішіп қарайын енді. А мен вообще ұтылған жоқпын да? Қазір Иә, сен бәрін біліп тұрсың. Мама қазір сен Ал, ұтылғызатын қызым енді ұтылатын сияқты. Екеуі қыздардан көп соқты көп ішетін сен болып тұрсың. Давай. Мына сөмкеге тағы да келіп қалады, толып тұр ғой мына. Иә, толып тұр. Давайте. Інжу, мен отырайын ба? Иә. Отырайын ба? Отыр. Отыр. Міне, міне стульчик. Қорқып қалмай. Екеуін түсір. Ал, давайте, әкеліңдер. Любойына келеді. Любойын алып келіңдер. Любойын алып Қолын. Любойына келеді, ал көрейік. Күлкін бата Болды. Тағы ішесің бе? Болды. Писти чай ғой. Иә, дұрыс. Аш. Онша құтырсың да, беке? Мама, ішінен көзін жұмып тұрсың ба? Е, қайдан көрдің ол? Иә, иә, көрмеймін. Дұрыс. Трубкаларын алып келейін ба? Иә, Трубкалар түсіп кетті Алып менде. келе бер, алып келе бер. Әкеліп қоя бер. Көшетін жатсың, сен көшетін. Маған просто дәмі андай мыналарды ішпеймін мысалға. Олардың дәмін білмеуім мүмкін. Давай. Бісміллә, біреу. Екеу. Спрайт. Молодец. Мамадан екінші рет түсті ғой. Иә. Бір рет ұрдым тек. Ана мынадан болмады да, мынадан. Иә. Мынаны маған екі рет түсті А, ғой. иә, иә, екі рет Спрайтты. ұтылдым, екі рет. Жақсы, кел. Бір рет аны білмей алдым. Ұтты ғой да? Ұтты. Иә, иә. Тапты. Давайте, отыр енді. Інжу. Молодец. Інжуге енді отыр. Бісміллә деп, менің қызым ұтып кетсін деп, Тағы ойнайтын ешкім жоқ па? ұтып кетсін деп. Ата мен әжені келіп отырғызып қоя қойса, ойнамасақ. Мынаны, а, мынаны. Давайте, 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 давайте. Оппа, бісміллә. Тигізбе үстіне, қолын тигізбе, денесін тигізбе. Че там? Мана айттым ғой бүгін. Липтон. Е. Мен айтып қойдым. Түсіп кетті. Болды, мен енді соңғы рет ойнайтын сияқтымын. Ішіне, мынаны ішіне. Ал, давай. Бәрі ішіп болған сияқтымыз. Мама қазір. Мен мынаны ішкен жоқпын. Мен Мынаны лимон іштім. жеймін ба? Мынаны неге бермей жатырық, бірақ мамаға беруге болмайды бар ғой. Сразу біледі дейсің. Мама көп ішеді әсіресе. Мен ішіп қоюым мүмкін да? Беруге болмайды. Екінші мұрынды баспай. Қолын түсір. Қолын түсір. Қазір көреміз. Бәрін толып қояды, бәрін біліп қояды. Болды, болды. Кола ғой. Ай. Мен кола бермедім. Пепсимен шатастырып алады деп. Мен коланы деген прекрасно білемін ғой, мен 30 жылдан бері кола ішіп келатырмын. Арвай. Мені ұтылғызбадыңдар. Ал давай тағы, тағы последний раз сосын ойнап кетейік. Саған ба? Болды. Жоқ. Арвай ма? Бір түрлі күшті қызық екен сол күшті ойнап. Сұрайды. Что енді? Давай. Сол ма? Көп іш. Бісміллә. Болды. Тағы ішесің ба? Фанта. Фанта. Дұрыс. Дұрыс. Фантаның дәмін сразу білуге болады. Маған шошып кетті, артынан келіп киіп жатқанда. Так, қолын түсір. Біледі ол сразу? Қой білмейді ол. Все. Взят. Кола. Дәм білемін енді. Бәрі де ұтылды. Енді соңғы рет ал. Ал, маған енді удачи тілеп қойыңдар. Мама вообще ұтылмадым, мама. Мен лимон жегізе алмадыңдар да маған. Маған лимон жегізе алмадыңдар. Ей! Болды. Мына айттым ғой. Фу! Мына мен ішпеген сок қой. Иә. Тағы ма? Қолын түсір. Мен ішпеген сок. Лам. Болды. Мына консервдегі соктың аты не? Лама. Лама бум қайсысы? Соның деген лама бумның сарысы ма? Дұрыс емес. Давай лимон. Розовый. Бұл считается өзін тапты деп саналады ол негізі. Иә. Бірақ Үнжу екеуміз де банан жедік қой. Бірақ не, екеуінің цветі басқаша. Мынау лимон мен мынау Бірдей басқаша. алу керек та негізі. Иә. Мынаның дәмі қандай екен қарайын да. Вообще басқасын алу керек. Мынаның дәмін қарайын да. Банкідегі. Маған көбіне ұнаған мынау сияқты. Банкідегі вообще басқасын алу керек. Мынау жақсы сияқты дәмі. Жоқ, маған екеуінің де дәмі. А, екеуі бірдей, дәмі бірдей. Мынанікі кішкене бірақ басқашалау. Болды, болды, лимонын же енді. Давай, Лимонын же. Уақыт созып жатыр дейсің мама. Болды, осымен ойын аяқталды. Иә, спокойно жейді ғой, мына қара. Осы жейші. Тағы жегізе береді. Тағы жейсің бе? Тағы жейсің бе? Міне, тағы бар. Так. Иә, спокойно. Ну, спокойно же. Тағы же давай дейсің. Өтейін, болды, болды, болды. Не, күшті. Мама қыз. Мама саған қарап мен. Мама саған дәмі, дәмі не емес пе? Ал достар, біздерде күшті ойын болды. Сок іштік, ойын ойнадық, күлдік. Күшті болды соктар. Сіздерге де ойын ұнаса, бізге лайк, комментарий жаза кетіңіздер. Пока. Пока. Келесі ойында Кездескенше. Тағы да күшті ойындар түсетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар деп. Пока. Кеш.